Хайырлы күн. Менің атым Жанат Қуаныш Әлімжанұлы. Құрылыс материалдар және технологиялар кафедрасының аға оқытушысы. Бүгін бетон және керамикалық материалдар мен бұйымдар өндірісіндегі автоматика және автоматтандыру пәнінің дәрісін жалғастырамыз. Автоматтық реттеу және басқару негізі тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі дәрістің жоспары: автоматтық реттеу элементтері, технологиялық және өндірістік процестерді басқарудың микропроцессорлары және микроконтроллерлері. Микропроцессорлар жұмысының принциптері және жіктеуі. Технологиялық процестерді басқару үшін электронды есептеу машиналар. Құрылымды және сипаттамасы. Автоматтық реттеу элементтері. Пневматикалық камералар. Пневмоавтоматиканың құрамдас элементтері белгілі бір заң бойынша сығылған ауаны жинақтау және оның қысымының өзгерісіне арналған. Камераларда ауа ағынының кіру және шығу ағындарында орнатылатын пневмосыйымдылықтар және дроссельдер жинақталады. Кіру айнымалы камералар. P1 және P2 қысымды шығу айнымалы камералар. Пневмо сыйымдылықта ауа қысымы болып табылады. Пневмоавтоматика жүйесінде пневматикалық камералар төменгі және орташа жиілікті сүзгілерінің негізгі элементтері ретінде сумматорлар, бөлгіштер, түрлендіргіштер, интеграциялау және дифференциалдау құрылғысы пайдаланылады. Пневмоавтоматиканың құрамдас элементі қысымда жылжыту түрлендіргіштері. Сапло жапқыш типтес құрылғыс негізінде негізделеді. Пневмоавтоматика жүйесінде теріс кері байланысы бар қысымды жылжыту түрлендіргіштер болады. Түрлендіргіш құрамына тұрақты және айнымалы дроссель бар. Бірінші тура ағынды камера, кері байланыстың екінші силифон және үш механикалық рычаг жылжыту рөліндегі сумматор енеді. Қысым күшейткіші пневмоавтоматиканың әртүрлі құрылғыларында құрамдас бөліктері ретінде пайдаланылады. Қысым күшейткіші сапло жапқыш айнымалы дроссель базасында орындалады. Бұл күшейткіш
Дроссель жапқышта мембрананың қатты ортасына бекітіледі. Кіру қысымның өзгерісі кезінде P1 мембрана саплоны жаба отырып, сол жаққа қарай жылжиды. Пневмоавтоматика жүйесінде келтірілген элементтермен құрылғылармен қатар мыналар кеңінен пайдаланылады. Қысымның мембраналы екі саплолы күшейткіштері, қуаттың әртүрлі күшейткіштері, пневматикалық реттеу құрылғысында әртүрлі операцияларды орындауды қамтамасыз ететін мембраналау қосылғыштар және тағы басқалар. Пневматикалық реттегіштерде стандартты реттеу заңы сапло жапқыш құрылғысы базасында орындалған кері байланысты қамтитын пневмо күшейткіштер көмегімен іске асады. Соңғысы жоғары сезгіштікпен және күшейтудің үлкен коэффициентіне ие. Пневмоавтоматика жүйесінің датчиктері екі топқа бөлінеді. Бірінші аспап типтес датчиктер, екінші арнайы датчиктер, түрлендіргіштер. Технологиялық параметрлер датчигінің ең бірінші тобына пневматикалық шығу сигналы бар көрсеткіштерді аралықтан беру құрылғыларымен толықтырылған әртүрлі өлшеу аспаптары енеді. Бұл датчиктер кинематикалық сұлбаның үлкен күрделілігімен сезгіштікпен және дәлдікпен сипатталады. Сонымен қатар, олар қолдану жағдайында құны мен сенімділігі төмен болғандықтан ақталды. Екінші топқа пневмоавтоматика жүйесінде жұмыс үшін арнайы арналған пневматикалық датчиктер енеді. Бұл әр түрлі технологиялық параметрдің ауа қысымында әр түрлі түрлендіргіштері, температура, шығын, қысымы, тығыздықтың меншікті салмағы және тағы басқалар. Пневматикалық реттеуіш құрылғы ПРУ жылжытудың орнын толтыру принцип бойынша немесе күштерді орнын толтыру принципі бойынша орындалады. Сонымен қатар төменгі ауа қысымында жұмыс істейтін орындау механизмі мен датчиктерді жасау бір қатар елеулі қиыншылықтарға байланысты. Бұдан басқа пневмоника құрылғысы үлкен қуатты шығу сигналдарын алуға мүмкіндік бермейді.
Бұл кемшіліктер пневматикалық элементтер және ағыс техниканың элементтері ретінде пайдаланылатын пневма автоматиканың аралас құрылғыларында жойылады. Мұндай құрылғылар ағысты мембраналы техника құрылғысының атауына ие болады. Ондағы негізгі логикалық функциялар пневмониканың жылдам әрекет ететін және аз габаритті элементтермен қамтамасыз етіледі. Ал күшейту және орындау функциялары пневматикалық элементтерге негізделген құрылғылармен орындалады. Технологиялық және өндірістік процестерді басқарудың микропроцессорлары және микроконтроллерлері. Құрылыс өндірісі мәдениетінің сапалы және деңгейіне өту тармақтарының бірі технологиялық процестерді басқаруда микропроцессорлық құралдарды кеңінен қолдану болып табылады. Микропроцессорлар және микроэлектрондық есептеу машина бағдар жасау технологиялық процестердің иілгіштігін жаңа бұйымдарды дайындауға ауысу кезіндегі ұтқырлықты маңызды арттырады. Ақпараттық жүйенің бірлігін қамтамасыз етеді. Басқару алгоритмдері мен модельдерінің әмбебаптығын, құрылыс өндірісінің сенімділігі мен жоғары тиімділігін қамтамасыз етеді. Микропроцессорлар және микроэлектрондық есептеу машиналар мына белгілер бойынша түрлері, тактика, техникалық сипаттамасы, интерфейсі, сыртқы құрылғылар мен ақпараттарды алмасу құралдары және тағы басқа жіктейді. Түрлері бойынша бөлінеді. Бір кристалды электрондық есептеу машиналар, бір платалы микроэлектрондық есептеу машиналар, дербес және кәсіби микроэсептеу электрондық есептеу машиналар, мини электрондық есептеу машиналар, үлкен қуатты электро есептеу машиналар. Бір кристалды электрондық есептеу машиналар үлкен интегралдық сұлба түрінде орындалған. Онда негізгі тораптар шоғырланған. Микропроцессор, жедел есте сақтау құрылғысы, енгізу порты, ақпаратты шығару, үзілістер құрылғысы, таймер, жүйелік сағаттар. Бір кристалды электронды есептеу машинасы шектеулі мүмкіндіктерге ие және жергілікті технологиялық процестерді басқаруда пайдаланылуы мүмкін.
бір платалы микроэлектрондық есептеу машинасы неғұрлым күрделі міндеттерді шешуге мүмкіндік береді. Олар бір кристалды электрондық есептеу машинасы сияқты тораптарды қамтиды. Мысалы, бір платалы электрондық есептеу машинасы витон арыстырғыш цех жабдықтарын пропаркалау камера қатарын кассеталы қондырғыларды және тағы басқаны басқара алады. Дербес және кәсіптік микроэлектрондық электрон есептеу машиналары технологиялық процесстерді басқарудан басқа ақпараттың маңызды көлемін өндеуге жобалауды және ұйымдасып басқару процесстерін автоматтандыруға мүмкіндік береді. Өнделетін деректердің типтері микропроцессорларды пайдалану арқылы қолайлы және тиімді шешу арқылы міндеттер спектрін анықтайды. Мысалы, КР580 және К1810 сериялы микропроцессорлар мұналарды өндеуге мүмкіндік береді. Көрсетілген нүктесі бар екілік сандарды, көрсетілген нүктесі бар ондық сандарды, символдық деректерді, логикалық мәндерді. КР580 ИК-80А бірінші сурет. Микропроцессорда қалыпты үтірі бар сандарды өндеу үшін арнайы қосымша программалар пайдаланылады. Ал КР1810 серия қалыпты үтірі бар операцияларды іске асыруды қамтамасыз ететін мамандырылған сопроцессор пайдаланылуы мүмкін. Бірінші сүретте КР580 ИК80А микропроцессорының құрылымдық сұлбасы көрсетіліп тұр. Микропроцессор келесі функционалды түйіндерден тұрады. Арифметикалық логикалық құрылғы. Ішкі деректер шиналары. VHD схемада үстіңгі жағында тұр. Регистрлер блогы. Регистр деген тіркелімдер деген мағынаны білдіреді. PR
синхрондау және басқару сұлбасы. Схемада астыңғы жағында көрсетілген. Мекен-жай деректер буферлерінің торабы. БА, БД. БА мекен-жай, БД деректердің буфері. БД, БА. КР-580ВМ-80А 8 разрядты микропроцессор. Микросхемасы бекітілген командалық жүйесі бар функционалды аяқталған бір кристалды микропроцессор. Деректерді өңдеу және басқару құрылғыларында орталық процессор ретінде қолданылады. Аккумулятор деп аталатын А-регистрі сыртқы құрылғылармен ақпарат алмасуға арналған. Арифметикалық, логикалық операциялар мен ығысу операцияларының орындау кезінде ол операндтың көзі ретінде қызмет етеді. Орындалған операцияның нәтижесі оған орналастырылады. Схемада оң жағында көрсетілген А8. Б, С, Д, Е, Аш және Л мен белгіленген басқа 6 регистр. РОМ деген жалпы мақсатты регистрлер блогын құрайды. Бірінші суретте оң жағында көрсетілген B, C, D, E, H, L. Бұл регистрлерде 8 биттік регистрлер ретінде пайдалануға болады. 16 биттік екілік сандардың сақтау қажет болған жағдайда олар B, C, B, C, D, E, және H, L жұптарына біріктіріледі. Белгілет регистрі RP 5 разрядты. Регистр кейбір операциялардың орындау нәтижелерін индикациялауға арналған. Ол регистрдің 5 триггері көбінесе нәтиже жалаулары деп аталады. Келесі мақсатқа ие. Z нөлдік нәтиже триггері. S триггер белгісі. R жүп триггері. S, AS, үшінші разрядтың көмекші беру триггері. Команда регистріне операция коды бар команданың бірінші байтты кіреді. Стек көрсеткіш үзілген ішкі бағдарламаларға қайтару мен жайларын сақтайтын стек деп аталатын жадтың ерекше түрін адрестеу үшін қолданылады. Команда есептегіш мекен-жайы команданың келесі байт жадында орналасқан мекен-жайды көрсетеді. Команданы орындаудың негізгі кезеңдері машина циклдері мыналарды қамтамасыз етеді. Ағымды команда кодын таңдау және талдау, команданы орындау,
жадта немесе сыртқы құрылғыда нәтижені жазу. Команданы таңдау кезеңінде программа санауыш RS өзгереді және жад ұяшықтан команда коды саналады. Команданы талдау нәтижесінде басқару құрылғысы аталған команданы орындауға микропроцессор тораптарын баптайды. Команданы орындау процесінде операциялар іске асырылады. Операндалар электронды есептеу машина оперативті жадта немесе регистрде орналасады. Сондықтан команданың келесі типтері көрсетілген. Регистр – регистр. Регистр – жады. Жады – регистр. Операндалардың біреуі микропроцессордың аккумуляторында әрдайым сақталады. Технологиялық процестерді басқару үшін микроэлектрондық есептеу машина құрылымы және сипаттамасы. Құрылыс өндірісінің қазіргі заманғы технологиялық процестердің күрделілігі және оны автоматтандыру 1.2 суретте көрсетілген басқару сұлбасының шеңберінде басқару жүйесінің құрылымын талдау қажеттілігіне әкеледі. Технологиялық басқару объектісінің құрылымына тұйықталған контур бойынша басқарудың жалпы сұлбасын салу 1.2 суретті қараңыз. Орталықтандырылған және орталықтандырылмаған басқару сұлбасы негізінде іске асырылады. Бір нүкте екі сурет технологиялық басқару объектісінің және микропроцессорлық құралдардың өзара әрекеттесуінің жалпы сұлбасы. Бір нүкте екі сурет технологиялық басқару объектісінің және микропроцессор құралдардың өзара әрекеттесуінің жалпы сұлбасы. Автоматтық басқару жүйесі құрылады. Датчиктер физикалық өзгерістер бақылайды. Ол өзгерістерді аналог цифрлы сигналға өзгертіп, өзгертетін интерфейс болады. Сол интерфейста сигналдар аналог цифрлық ретінде өзгеріп, микроэлектрондық есептейтін машинаға барады. Микроэлектрон есептейтін машинада басқару программалар датчиктардан интерфейс арқылы келген сигналдарды команда ретінде екінші интерфейспен атқарушы механизмдарға жіберіледі. Атқарушы механизмдар электро
двигатель, электромагнитный клапан, поршень, вентиль, тағы басқалар болады. Басқару объектісінің құрылымы, технологиялы процесс және жабдықтар иерархиясын қамтамасыз етеді. Демек, жеке құрылғы технологиялық желіге енеді. Технологиялық желі топтары цехта және тағы басқа да түзеледі. Мұндай құрылым бұтақ тәріздес бағанмен сипатталады. 1.3 суретте көрсетілген. Орталықтандырылған басқару сұлбасы технологиялық басқару объектісі туралы деректерді жинауды және өңдеуді нақты уақыт аралығында басқарушы әсерлерді өңдеуді және оларды орындау механизміне беруді қамтамасыз ететін бірыңғай басқарушы есептеу машинасын орналастыруды қамтамасыз етеді. Мұндай сұлба, электрондық есептеу машина, датчиктерде, түрлендіргіштерге және орындау механизміне қойылатын өте жоғары талаптарды ұсынады. Және технологиялық басқару объектісімен байланыс желесінің маңызды саны бар, бір торапта үлкен қуатты электрондық есептеу машинада жоғарыланады. Микропроцессорлық құралдарды елеулі арзандату жағдайында орталықтандырылған басқару сұлбасы тиімсіз болып саналады. Және мұндай сұлбаны ауыстыруға орталықсызданған сұлба келеді. Орталықтандырылмаған басқару сұлбасы басқару объектісінің құрылымын бойынша есептеу ресурстарын бөлді қарастырады. 1.3 сурет. Үй құрылысы комбинаттың құрылымдық сұлбасының мысалы. Комбинат, ДСК, үй салу комбинаты. ДСК бірнеше зауыттан тұрады. Бірінші зауыт, екінші, үшінші, арқарай зауыттардан. Әрбір зауыт бірнеше цехтардан тұрады. Мысалы, ЖБИ зауыты арматурный, бетон араластырғыш, қалыптау цехтан тұрады. Әрбір цехта технологиялық желілері болады. Арматурный цехта бірінші желі, екінші желі, бетон араластырғыш цехта бірінші желі, ол бөлінеді. Бункерлық, бункердің іші, дозатор, воронка, смеситель, ол сияқты. Қалыптау цехта бірнеше технологиялық желілерге бөлінеді. Сондықтан осындай өндірістік жүйенің құралды технологиялық құрылымды сұлбасын салғаннан кейін оны автоматтандыруға болады.
көрсетілген мәселелерді тиімді шешу микропроцессорлық құралдарды қолданудың және құрылыс өндірісін басқарудың инженерлік негізін білу, сондай-ақ автоматтандырылған басқару құралдардың және жаңа технологияларды әзірлеуді қамтамасыз ететін инженер-технологтар мен жүйе техниктерінің өнері арқылы анықталады. Оперативті есте сақтау құрылғысы деректердің ішкі жады 648 разрядты сөзді қамтиды. ПД келесі аймақтар атап көрсетіледі. 8 регистр бойынша 2 банк, стектің адрестелген көрсеткіші және 2 байт бойынша 8 деңгейді қамтитын стек. Оны пайдаланушылар ерегінің аймағы 32 байт. Команданың ішкі жады ПК 1024-8 разрядты сөзді қамтиды. Яғни программалық санаушпен қамтылады. Команда жадында арнайы қолдану үшін кірудің 3 нүктесі көрсетілген. 00 бастапқы орнатудан кейін. 03 сыртқы үзулерді өндеу кезінде. 07 таймер санауыш үзулерінің өндеу кезінде. Бақылау функцияларын орындайтын автоматты жүйелер автоматты бақылау жүйелері деп аталады. Автоматизированная система контроля. Және ақпараттық өлшеу жүйелерінің бір түрі болып табылады. Бақылау дегеніміз өлшенетін параметрлердің мәндерін рұқсат етілген мәндермен салыстыру арқылы объектінің жай күйі туралы ақпарат алу процесі. АСК объектінің, агрегаттың, цехтің, процестің барысын анықтайтын көптеген бақылау нүктелерге болған, немесе процесс өте жылдам болған жағдайда қолданылады. АСК функциясының параметрлердің көп санын өлшеу, оларды рұқсат етілген мәндермен, тағайыншамалармен салыстыру, мәндерді немесе тағайыншамалардан ауытқуларды тіркеу, қалыптың тыс режимдер туралы дабыл беру, бейнелеу құрылғысына электрондық есептеуге немесе автоматты басқару жүйесіне ақпарат беру кіреді. АСК-ның барлық операциялары берілген бағдарлама бойынша жүргізіледі. Оның орындауға оператор араласып, келісілген кезектілікті бұзып, оны қызықтыратын нүктелерде өлшеу жүргізе алады. Әрбір автоматты бақылау жүйесі техникалық параметрлермен сипатталады. Оларға мыналар жатады. Бақылауға жататын физикалық шамалардың сипаты, бақыланатын нүктелердің саны, өлшеу дәлдігі, жүйенің тез әрекет етуі, бақылау объектісінің оператор пультінен қашықтығы, өлшенетін шамаларды тіркеу түрі, кіріс және шығыс сигналдарының параметрлері,
құны. АСК өлшу түрлендіргіштерінен және датчиктерден ақпарат алатын және өндейтін орталықтандырылған бақылау машинасы МЦК тұрады. МЦК-да келесі операцияларды орындайтын негізгі функционалды түйіндерді бөлуге болады. Кіріс сигналын қалыпқа келтіру, яғни оны кіріс параметріне сәйкес келетін түрге түрлендіру, сигналдарын ауыстыру. Кіріс және шығыс сигналдарын ауыстырып қосу, потенциалдар немесе цифрлы кодтар түріндегі тағайын шамалдарды беру, алынған сигналдарды тағайын шамалармен салыстыру арқылы ауытқуларды анықтау. Сигналдарды аналог цифрлық түрлендіру, цифрлық тіркеу, сигнал беру және ақпаратты көрсету. Автоматты басқару жүйелеріне ақпарат беру. Келіп түсетін ақпарат бойынша кейбір математикалық операциялар.